Елбасының тапсырмасына сәйкес жүзеге асырылып жатқан жаңа нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасы аясында бірқатар ауқымды шаралар атқарылды. Бүгінгі таңда бағдарламаға қатысушылардың саны 527 мыңға жетті, олардың ішінде 50%-дан астамы ауыл тұрғындары. Өткен 11 айдың ішінде республика көлемінде 409 мың азамат жұмысқа тартылып, оның ішінде 279 мың тұрақты жұмыс орындарын иеленді. Сонымен қатар 48 мыңға жуық жастар әлеуметтік жұмыс орындарына және жастар практикасына жіберілді. Жалпы бұл шараларды атқару үшін мемлекеттік бюджеттен 85,3 миллиард теңге қарастырылып, оның 45 миллиард теңгесі жергілікті бюджеттің есебінен қаржыландырылды. Жыл басында облыс әкімдерімен жұмыс орындарын беретін негізгі көздерді анықтап, болжамды меже белгіленген болатын. Есепті кезеңде жергілікті жерлерде азаматтарға жалпы саны 336 мыңнан аса жаңа және бос жұмыс орны ұсынылды. Оның ішінде 78% немесе 261 мыңын тұрақты жұмыс орындары құрап, бұл өз кезегінде бағдарлама қатысушы азаматтарды тұрақты жұмысқа кеңінен тартуға мүмкіндік берді.